құттай баламен не істеп жатсың? Издеваться етіп. Құттай бала дедің, ата-анасын ертіп келеді дедің. Сен басқа істейтін тірлігің жоқ па? Хайп реалити. Анда деген Джон Джонс, Макгрегор. Жұман Жұмабековқа мен ескерту жасағым келіп тұр. Аллахтың қалауымен келесі турнирда давай кеттік. Көтінді айыра саламын сенің қалбайып. Иә достар, хайп реалити, АФЛ реалитида Джон Джонс пен Нейт Дизбен бірге жүрген Ануарбек мотиватор оқушыларын мазақ етіп жүрген Мұхит Амантаевқа ескерту айтты. Ал Жанзақ болса Жұман Жұмабековке вызов лақтырды. Ал мына жігітті танымайын, бір томпақ біреу оның көтін айырам деп уәде берді. Сіздермен бірге төбелес арнасы, барлық қызықтар тек осы жақта. Арнаға тіркелуді ұмытпаңыздар, ал біз бастаймыз. Иә, бастамас бұрын біздің Шавкат Рахмонов жайлы айтқым келіп тұр. Өздерім білетіндей, өткен аптада Мадалена мен Белал жекпе-жегі өтті. Мадалена жеңді, енді Мадалена исламмен шығады. Ал Шавкат Рахмонов болса тізесіне операция жасап, енді 2-3 ай шықпайтыны белгілі болды. Ол жайлы оның бапкері Эдуард Базаров айтқан. Енді Шавкат күздің соңына қарай немесе тіпті желтоқсан айына қарай шығуы мүмкін дейді. Не ойлайсыздар? Комментарияға өз ойларыңызды жазып кетіңіздер. Ал біз бастаймыз. Құттай баламен не істеп жатсың? Издеваться етіп. Ассалаумалейкум достар. Мына видеоны қарап өтіп кете алмадым енді, жігіттер, кешіріп қойыңдаршы енді. Енді қалай бар солай айтатынымды сіздер білесіңдер. Мен мотиватор всегда как оно есть айтады да. Мұхит, ты, во-первых, дырдай тренерсің да, енді сен үлкен мужиксің ғой енді. Сен деген мына учениктерге толғасың ғой енді, бір действительно да. Не істеп жатсың? Құттай баламен издеваться етіп, бұтын арасына салып, натуре басып, оны деген арқасынан соғып. Ол біріншіде құттай бала, ол енді юношы ғой енді. Ол есінде болсын, ол мужик емес та. Оны мына несінде, қалайтын мен айтайын, психикасында қалып қояды да. Әлі ойында қалып қояды, ол никогда ұмытпайды, есінде болсын. Құттай бала өзінде жас болдың. Сосын екіншінде тренерлар, ата-аналары қарап отыр. Сосын анасы қарап отыр. Енді қаншама учениктер сенде тренировка істеп жатыр. Бәрі ата-анасы қарап отыр да. Мынау болмайды, кәдімгі издевательство анау деген. Қазір мен бірдеме шығардым мына видеоны. Мотиватордан жаман адам жоқ та. Бірақ сен білесің, мен всегда по факту айтамын да, шындықты. Құттай баламен андай қылып айтуға, құттай балаға ауыр айтуға, құттай балаға андай қылып басуға, издеваться етуге болмайды. Неге? Ол баяғы заманның баласы емес та ол. Біз кезде мы это поймем, а қазіргі жастар они не поймут это. Түсінсің ба? Оларға грамотно жеткізу керек та. Андай істеп отқан ісін анау болмайды, анау Мұхит. Так что андай қылып, мен саған өзім ақылымды айтайын, андай қылып никогда істеме. Ол сен баяғы заманда жүрген жоқсың ғой. Қазіргі заман кішкене цивильняк, адамдар басқаша түсінеді. Қазір бірдеме анау-мынау болып қалды ма, сразу білесің ғой, шауып келеді ата-аналары деген. Так что сен комментарийін қара, саған адамдар заправильный вещь жазып жатыр да, үлкен кісілер. Қой, анауынды қой деп бар ғой. Просто мен саған ақылымды айтып жатырмын, болды, сен дұрыс қабылда мына видеоны. Ассалаумалейкум жігіттер. Мына бір видеоны көріп үндемей отыра алмадым. Не істеп жатсың? Құттай баламен. Что айтады? Тағы бір айтылыш. Құттай баламен не істеп жатсың? Ол енді юношы ғой енді. Не дейді атаң? Ануарбек мотиватор. Юноша дедің, құттай бала дедің, ата-анасын ертіп келеді дедің. Сен басқа істейтін тірлігің жоқ па? Алда бой келе жатыр. Жақсылап дайындал. Ұйықтайсың ато қайтадан. Мұхит ағаның саған жауап беретін уақыты да жоқ. Тренировка жасап бойға дайындалып жатыр. Ал сен жүрсің Жұман ағаға секіріп. То анаған, то мынаған секіріп. Еще айтасың мотиватор, как она есть, дұрыс айтады деп. Мен всегда по факту айтамын да, шындықты. Дұрыс айтатын адамның ісі де дұрыс болу керек. Мәке, сіз қатты кетіп барасың, мәке, жотам. Ол видеода жай ғана бір тренировочный момент. Мұхит ағай солай қызықты қылып өткізеді тренировка. Жаңа мен айтып жатсың, құттай бала, кішкентай бала,
психологиясын құртасын, көңіліне алып қалады деген секілді. Ануарбек мотиватор, мен Тараскимін. Сен мен басқалармен шатастырма. Мен күйеу балам қарап отыр. Бокстан Қазақстан құрама командасындағы аға бауырларым қарап отыр. Оқушыларым қарап отыр. Түркия елінің үлкен ағаларым қарап отыр. Сенің бокс школаңда дұрыс емес қой. Сен залға кел, мен саған Тараски бокс школасын көрсетейін. Ануарбек, сен бойға дайындалсайшы. Жақсылап бойға дайындал. Кіммен шығатыныңды ұмытпа. Саған сәттілік тілеймін. Мұхит ағама жеңіс тілеймін. Ассалаумағалейкум жігіттер. Короче, сіздерге жақсы жаңалық бар да. Хайп реалити. Соған барып, Қазақстанды представлять етіп, сол жаққа деген трэш-токтың атасын жасаймыз ғой үшін деген. Жесткий трэш-ток көрсетеміз ба? Анда деген Джон Джонс, Макгрегор, бәрі болады, короче. Макгрегормен барып, минутка жасап алмаймыз ба барып, шатырласып. Қалай ойлайсыңдар? Чисто международный уровень ғой жігіттер. Қазақстаннан 2 адам барады. Екіншісін айтпақ қойын кім екен. В общем, сол жаққа барып шулатамыз, в общем, иншалла. Жалпы негізі қызықтың бәрі алда негізі. Хайп реалитиға келдік. Кипиш, мипиш, в общем, деген атасының көкесі ойынып тұр ғой, примерно деген. Достар, ассалаумалейкум. Қалайсыңдар? Короче, соперник ауысып кетті. Юху боецті берді да маған. Дерзкий боецті. Өте жақсы медийный боец. Оны асықпай саламыз, асықпай айтам. Сіздерге не болсын, интрига болсын, секрет болсын да. Күй жоқ боецті берді ғой, короче. Иншалла ұтып аламыз. Алла қаласа шулатамыз. Жұман Жұмабековта қазір деген рейтинг деген вроде 7-0 ма сондай сияқты походу наматта айтады. Онда 0 қылып карьерамды аяқтаймын дейді. Жұман Жұмабековқа мен ескерту жасағым келіп тұр. Аллахтың қалауымен келесі турнирда давай кеттік. Еш нәрседен задний берме. Чисто отказ беріп жатыр, не істеп жатыр. Мен матчмейкермен сөйлестім. Мен оның несін жалпы регалисын тоқтатқым келеді. Ол онда 0 болып, ондай құқығы жоқ оның, онда 0 аяқтауға. Мен оған конкретно мешать етемін. Мен оған рұқсат бермеймін конкретно. Және оның рекордын мен деген бұзып тастағым келеді. Жұман Жұмабеков маған жауап бермей жүр. Реально матчмейкерлерге де айтып, мен жайлы сұраған, жалпы отказ беріп жатыр. Не үшін сен олай отказ беріп жатсың? Братан, мен сізге айтайын, ол сіздің вниманиеңізде тұрмайды. Данзақ, дайынсың ба, если что, шығайық. Көтіңді айыра саламын сенің, қалбайып. Бля, басты кетіресің бар, ода мешок, бля. Ayamaz. Ayamana. Olur. Olur.